Құрметті телекөрермендер, кеш жарық. Әдеттегіше, сәрсенбінің сәтінде телеарнамыздың тікелей эфирінде өзекті хабарының кезекті шығарылымы эфир тізгінінде мен Жандос Хамза. Ал біз бүгінгі бағдарламамызда мемлекеттік қызметшілердің мәртебесі қандай деген тақырыпты әңгіме өрбітпекпіз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы, әдеп жөніндегі кеңестің төрағасы Байсал Мұрат Сейілбекұлы. Байсал Мұрат Сейілбекұлы, студиямызға хош келдіңіз. Хош келдік. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермен. Біз бүгінгі бағдарламамызда мемлекеттік қызметкерлердің, қызметшілердің мәртебесі қандай деген тақырыпты әңгіме өрбітпекпіз. Егер осыны тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз, немесе өздеріңіздің айтар уәж пікірлеріңіз болса, 26-90-77 нөміріне хабарласыңыздар, немесе өз сауалдарыңызды 8-701-212-42-42 нөміріндегі WhatsApp мессенджеріне жазбаша жолдауларыңызға да болады. Тікелей эфир барысында шалған телефон қоңырауларыңыз міндетті түрде қабылданып, жазған сауалдарыңыз да оқылып, жауап алынбақ. Мұрат Сейілбекұлы, жаңылмасақ, ертең 23 маусым біздер отанымыз осымен 10-шы жыл қатарынан мемлекеттік қызметшілер күнін атап өткелі отырмыз. Жалпы мемлекеттік қызметшілердің кәсіби мерекесі құтты болсын, кәсіби келе жатқан кәсіби мерекелеріңіз. Жалпы мемлекеттік қызметші дегеніміз кім? Олардың қазіргі қоғамдағы орны мен мәртебесі қандай? Қоғамның мемлекеттік қызметшілерге деген пікірі қандай? Әңгімені жалпы осыдан бастасақ. Рахмет. Енді әлемнің елдерінде 23 маусым мемлекеттік қызметшілер өзінің кәсіби мерекесін тойлап өтеді. Бұған негіз болған Біріккен Ұлттар ұйымының бас ассамблеясының 2002 жылғы 20 желтоқсандағы 57 резолюциясы болып табылады. Ал біздің елімізде бұл мереке 2013 жылдан бастап тойланатын болды. Мемлекеттік қызметшілерге келетін болсақ, кез келген мемлекеттік қызметші ол мемлекеттік билік пен қоғам арасындағы, былай айтқанда, байланыс болып табылады. Сол себептен мемлекеттік қызметші оның болмысы, жүріс-тұрысы, кәсібилігі кез келген қоғамның және мемлекеттің дамуының көрсеткіші болып табылады. Сол себепті қазіргі таңда біз мемлекеттік қызметшілердің біліктілігін арттыруға, олардың кәсібилігін арттыруға үлкен жұмыс жүргіземіз. Сол бағытта мемлекет басшысы да бірқатар тапсырма берген болатын. Қазіргі таңда мемлекеттік басқарудың жүйесі жаңа форматқа ауыстырылып, ол нақты нәтижеге бағдарланған мемлекеттік жүйеге біз жұмыс атқарудамыз. Рахмет. Яғни біздің түсінгеніміз, сіздің сөзіңізден 23 маусым тек қана біздің елімізде ғарамыз, жалпы төрткүл дүниеде, бүкіл әлемде мемлекеттік қызметшілер күні тойланады екен ғой. Yeah. Яғни мерекелеріңіз әлемдік деңгейде тойланады деген сөз бе бұл? Иә, кез келген жаңағы резолюцияны іске асырған өзінің заңнама тұрғысында бекітілген елдерде осы мереке тойланып өтеді. Жаңа мен айтқандай, біздің елімізде бұл мереке 2013 жылдан бастап бекітілген болады. Сол жылдан бастап біз 23 маусымды мемлекеттік қызметші күн ретінде тойлап өтеміз. Яғни жоғарыда айтқандай, биыл 10 жыл тойланғалы отыр. Yeah. Енді мемлекеттік қызметшілер күні болып, 23 маусымның бекітілуі, бұл енді бұған дейінгі мемлекеттік қызметшілерге берілмеген мәртебе беру, олардың абыройын асқақтату деп түсінеміз ғой. Сол рас, дұрыс па? Солай айтсақ та болады. Осыған дейін кез келген, былай айтқанда, кәсіби мейрамдар бекітілген болатын. Бірақ сол кез келген салада, қазіргі таңда алатын болсақ, мемлекеттік қызметшілер Қазақстан бойынша олардың саны 90 мыңға жақын, ал біздің өңірімізде ол 3500-ге жақын мемлекеттік қызметшілер. Яғни елімізде қызмет ететін 90 мыңға тарта мемлекеттік қызметшілердің 3000-нің үстіндегісі біздің өңірімізде қызмет етеді. 3500-ге жақын мемлекеттік қызметші біздің өңірімізде жұмыс істейді. Жалпы олардың енді лауазымдары қандай? Жаңа өзіңіз жақсы айттыңыз, олардың кәсібилігін арттыру, білім біліктерін дамыту, көтеру мақсатында қандай жұмыстар жүргізіп жатырсыздар? Енді ол бағытта бізде арнайы мемлекеттік президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясы бар. Сол академияда біз арнайы жаңағы кез келген мемлекеттік қызметшінің
күнделікті істейтін жұмысына байланысты олардың кәсібилігін жоғарылату мақсатында сонымен қатар қазіргі таңда қоғам тарапынан қойылып жатқан талаптарды іске асыру мақсатында арнайы курстар, тренингтер, семинарлар өткізіледі. Мысалға айтатын болсақ, өткен айдың өзінде біз бірқатар аудандық, ауылдық деңгейдегі мемлекеттік қызметшілер үшін жаңағы кризистік ситуацияларды шешу, қоғаммен өзара іс-қимылды іске асырудың тиімді жаңағы тиімді пайдалану соған бағыттаған сонымен қатар бұқаралық ақпарат құралдарында сөз сөйлеу мәнерін соған бағытталған бірқатар семинар өткізген болатынбыз ауылдық аудандық деңгейде. Енді ертеңгі ертең біз аудандық әкімдерге арнайы тағы тренинг өткізетін боламыз. Сол қазіргі біздің басты мақсатымыз мемлекеттік қызметшілердің кәсібилігін, жаңа білімдерін барынша жоғарылатып, алда тұрған мақсаттар мен реформаларды сәтті іске асыру болып табылады. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперіңізге салайық. Біздің бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы, әдеп жөніндегі кеңестің төрағасы Байсал Мұрат Сейілбекұлы. Біздің бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз мемлекеттік қызметшілердің мәртебесі қандай. Егер осы тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар өзіндік пікір уәждеріңіз болса, көгілдір экранның төменінде көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласыңыздар. Яғни 26-90-77 нөміріне қоңырау шалыңыздар, немесе өз сауалдарыңызды 8-701-212-42 нөмірінде WhatsApp мессенджеріне жолдаңыздар. Енді Мұрат Сейілбекұлы, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, мемлекеттік қызметші кім дегенде бұл билік пен бұқараның халықтың арасындағы алтын көпір дедіңіз, байланыстырушы дедіңіз. Жалпы енді мемлекеттік қызметшілерге бүгінгі таңда мемлекеттік қызметшілердің мойнына артылып отырған міндет, арқасына артылып отырған жүктеме өте үлкен десек те болады. Талапта күшті мемлекеттік қызметкер, себебі қызметшілер мемлекеттің айнасы дейді. Жалпы осы атқа бүгінгі өңіріміздегі мемлекеттік қызметшілер қаншалықты сай болып жүр? Енді бұл бағытта жүйелі бірқатар жұмыстар жүргізудеміз. Нақты айтатын болсақ, кез келген мемлекеттік қызметші өзінің қызметін атқару кезінде және жұмыстан тыс кезінде міндетті түрде қоғамда қалыптасқан этикалық нормаларды сақтауы тиіс. Сонымен қатар кез келген мемлекеттік қызметші мемлекеттік қызметке түскен кезде олар әдеп нормаларын сақтау жөнінде тиісті өзіне міндеттер алады. Сонымен қатар заңнамалық тұрғыда жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл заңнамасына сәйкес, мемлекеттік қызмет туралы заңнамасына сәйкес кез келген мемлекеттік қызметші өзінің қызметін атқару кезінде басқа да қосымша ақы алатын қызметпен айналысуға тыйым салынады. Сол бірқатар шектеулерді кез келген мемлекеттік қызметші міндетті түрде сақтауы тиіс. Сонымен қатар мемлекеттік қызметшілердің енді қызметтен тыс кезіндегі мінез құлқын, жүрісін барынша енді қоғам тарапынан наразылық тудырмау мақсатында біз бірқатар профилактикалық жұмыс жүргіземіз. Ол туралы айтатын болсақ, кез келген мемлекеттік органның өзінде арнайы әдеп жөніндегі уәкіл бар. Сол әдеп жөніндегі уәкіл өзінің қызметін атқару кезінде профилактикалық жұмыс жүргізеді. Сонымен қатар арнайы тренингтер, жаңа мен айтқандай семинарлар өткізеді, кездесулер өткізеді, азаматтармен кездесіп, солардың қойылып жатқан талаптары мен сұраныстарына сәйкес барынша жаңағы мемлекеттік органның қызметкерлерін сол талаптарға, сұранысқа бейімдейді. Сонымен қатар енді біздің облысымызда әдеп жөніндегі кеңес бар. Ол әдеп жөніндегі кеңесте біз төрағасы өзіңіз ғой енді. Төрағасы өзіңіз болып тұрады. Жалпы осы этиканы бұзып жаңағы әдеп жөніндегі кеңеске түскен мемлекеттік қызметшілер бар? Өкінішке орай енді мемлекеттік қызметте бола тұра бірқатар шектеулер, жаңа мен айтқан шектеулерді сақтамаған, өрескел бұзған мемлекеттік қызметшілердің тәртіптік істерін қараймыз. Енді осы жылды статистикасына келетін болсақ, біз 4 тәртіптік іс қараған болатынбыз. Осыған дейін
соңғы әдеп жөнінде кеңестің отырысында жұмыстан тыс кезде мас күйінде көлікті айдаған екі мемлекеттік қызметшінің тәртіптік ісін қаралған болды. Оларға тиісті жаңағы тәртіптік жауапкершілікке тарту туралы шешім қабылданған. Енді соған қоса енді әдеп жөніндегі кеңес былай айтқанда жазалаушы орган болып табылмайды. Сонымен қатар біз профилактикалық жаңағы әдеп нормаларын нығайту, заңнаманы сақтау бойынша бірқатар ұсыныстар әзірлейміз. Оны мемлекеттік органдарға жолдаймыз, талқылаймыз, олардың орындалуы туралы есеп қараймыз. Енді барынша біздің қызметіміз жаңағы мемлекеттік қызмет саласындағы заңнаманы, этикалық нормаларды барынша бұзбау бағытында профилактикалық жұмысты атқарамыз. Жаңағыдай шалт басқандарға қандай шешім шығарасыздар? Тек қана ескерту беріп қоясыздар ма, әлде жұмыстан шығару жағы да құзырларыңызда бар ма? Шешім шығару кезінде заңнаманың бірқатар талаптары сақталуы тиіс. Оның бұрынғы осыған дейін істеген мысалы характеристикасы қаралады, мінездемесі қаралады, оның тікелей басшысының сол қызметші туралы біз арнайы ақпарат сұратамыз. Сонымен қатар жаңағы сол іс әрекетті істеуге себеп болған жағдайларды анықтаймыз. Соның бәрін талдай келе тиісті шешім шығарамыз. Енді мемлекеттік қызметші әдеп нормаларын немесе басқа да заңнама талаптарын өрескел бұзған болатын болса, онда мемлекеттік қызметте бұл азаматтың болуы қаншама орынды деген сұрақ туындауы мүмкін. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, қазақта сөз бар, бір құмалақ бір қарын майды шірітеді деп. Жаңағыдай бір мемлекеттік қызметшінің шалт басқанынан барлық мемлекеттік қызметшілерге атына кір келтірілуі мүмкін. Енді жалпы мемлекеттік қызметте істеу мақтан ба, жалпы мақтаныш ба, қалай ойлайсыз? Менің ойымша енді мемлекеттік қызметке түскен, қазіргі таңда мемлекеттік қызметке келген адам, келген азамат бірінші ол еліміздің дамуына, өңіріміздің дамуына қандай үлес қосам деген бір патриоттық сезіммен келу керек. Мемлекеттік қызметте үлкен ақша табам немесе үлкен жетістіктерге жетем деген оймен келген азаматтар сәл қателеседі деп ойлаймын. Себебі мемлекеттік қызметке келе тұра жаңа мен айтқандай мемлекеттік қызметші өзіне бірқатар шектеулер қабылдайды. Сол шектеулермен бірге ол қазір таңда енді біз ол бағытта да үлкен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Оның жеке өмірімен байланыстыра отыра оның жұмысы да соған бейімделіп кетеді. Мысалы, осыған дейін мемлекеттік қызметшінің жұмыс күні немесе жұмыс уақыттары белгіленген болатын. Мүмкін ол демалыс немесе басқа күндерде жұмысқа шығып, өзінің жеке өмірінің уақытымен былай айтқанда жұмысын байланыстырған болатын. Қазір таңда енді бұл бағытта заңнамалық тұрғыда бірқатар нормалар қабылданды. Біз қашықтан жұмыс істеу немесе икемді жұмыс уақытын мемлекеттік қызметте енгіздік. Қарастырып енгіздік. Иә. Яғни бұрынғыдай таңның атысы, кештің батысы, түн ұзағына, күн ұзағына жұмыста отыруға. Қазіргі таңда енді мемлекеттік қызметші, оның тікелей басшысы кез келген мемлекеттік қызметшілердің былай айтқанда жұмысының спецификасына байланысты оларға икемді графикті енгізсе болады, немесе қашықтан жұмыс істеу форматында енгізсе болады. Сонымен қатар қазіргі таңда біз 1 шілдеден бастап мемлекеттік органдарда мемлекеттік қызметшілердің жұмыс істеу графигіне мониторинг жүргізетін боламыз. Егер де былай айтқанда заңнаманың талаптары бұзылатын болса, былай айтқанда мемлекеттік қызметші жұмыстан тыс уақытта жұмыста болған жағдайда енді сол мекеме басшысына қатысты тиісті шешім қабылданатын болады. Рахмет. Енді Мұрат Сейілбекұлы, жаңа өзіңіз айттыңыз, мемлекеттік қызметке келгенде ол бірқатар шектеулерді алып келеді. Яғни жаңағы жоғарыдағы айтқандай мемлекеттік қызметші болу бір мақтанышпен қоса ол машақаты да бар жұмыс дейсіз ғой. Иә, бірқатар қарапайым адам сияқты емін еркін жүре алмайды, әлеуметтік желіге мысалға ойын тойға барғанын қыдырғанын сала алмайды. Солай ма?
Жоқ, қазір таңда енді ондай талап жоқ. Әдеп, әдеп нормаларын міндетті түрде ол сақтауы тиіс. Жұмыстан тыс кезде жаңа қоғамда қалыптасқан моральдық, этикалық нормаларды сақтауы тиіс. Ол тойға бармау немесе жолдастармен кездеспеу деген ешқандай талап қойылмайды қазіргі таңда. Себебі кез келген мемлекеттік қызметші ол сол қоғамның ажырамас бір мүшесі болып табылады. Енді өмір болғаннан кейін оның да кездесулері болады, тойға барады, басқа да жиналыс немесе мерекелер, мереке іс-шаралары да болуы мүмкін. Енді сол себептен мемлекеттік қызметші міндетті түрде жаңағы өзінің шақырған жеріне баруға болмайды деген ешқандай тыйым жоқ. Жақсы. Енді осы орайда біздер қарапайым халықтан, бұқара халықтан, жалпы мемлекеттік қызметшілерге қазіргі олардың қызметіне көңілдеріңіз тола ма, мемлекеттік қызметшілер қандай болу керек деген сұрақты халыққа сұрап көргенбіз. Соған назар аударайық, әрмен қарай әңгімемізді жалғастырармыз. Олар қандай болу керек деп ойлайсыз? Мемлекеттік қызметте отырғандықтан біріншіден сыпайылық, наверное, болу керек. Кей жағдайларда келгенде біреулері сәлематсыз бе, мен сізге қандай қызмет көрсете аламын, или қандай сұрақтарыңыз бар дейді де, а кейбіреулеріне кешірерсіз деп өзін қаратып алғанға шейін ол мүмкін телефонмен отыра беруі мүмкін, или грубо сөйлесуі мүмкін. Толмайды кілең өтірік айтатындарға. Неліктен? Кілең өтірік айтады. Ақша беріп атыр, іштеме істелмейді. Олар қандай болу керек деп отырсыз? Олар честный болу керек. Прежде всего честный должен быть. И все. Ну, толады енді. Неліктен толады? Ну, енді олар да өздерінің жұмыстарын істеп атыр ғой. Олар да өздерінің жұмыстарын істеп жатыр. Енді олар да тырысып атқан шығар, енді жаман ойламайтын шығар олар да өзін тұрып атқан жеріне, еліне. Өзіне жиі қолданасыз олардың қызметімен? Иә, жиі қолданамын. Қолдады па? Өзіңіз жиі қолданасыз олардың қызметімен? Көп қолданбаймын, бірақ қарап отырамын. Неліктен толады сол? Жақсы, қазір бәріне жағдай жасалған, бәріне ешқандай ешкім жалып жатқан жоқ. Мінекей бірер тұрғынның пікірін бердік. Бұл жалпы бұқара халықтың пікірі деген сөз емес. Әрине елші болғасын жаңа пікірде пікір қайшылығы да әртүрлі болуы мүмкін. Оны көңілдеріңізге алмасыз, түсіністікпен қабылдарсыз деген ойдамын. Енді бірақ халықтың негізгі талабы мемлекеттік қызметшілер бірінші кезекте адал болу керек деген. Енді бәрі соған сәйкес. Енді жалпы Мұрат Сейілбекұлы, мемлекеттік қызметке орналасудың жалпы тетіктері қандай? Таныс тамырлық, бармақ басты, көз қыстылық осы мемлекеттік қызметте өте көп болады деген қоғамның ішінде де сондай бір теріс оңғайдан сондай пікірлер көп кездеседі. Бұған не айтар едіңіз? Енді қазір таңда жаңағы азаматтардың да өздерінің айтып отқан бірқатар ой пікірлері бар. Қоғамда дұрыс емес қалыптасқан бірқатар стереотип бар. Біріншіден, мемлекеттік қызметші күнделікті өзінің жұмысын атқару кезінде ол кабинетте жаңа костюм шалбар киіп, жиналыс өткізіп немесе компьютердің алдында отыратын мемлекеттік қызметші емес. Мысалы, таңнан бастап күн батқанға дейін кез келген азаматтың жағдайын барынша жасауға еңбек етіп жұмыс істеп жатқан азаматтар. Мысалға алатын болсақ, құрылыс саласы болсын, жол саласы болсын, ауыл шаруашылығы саласында кез келген мемлекеттік қызметшінің қызметі жаңағы біздің азаматтардың өмірін жақсартуға бағытталған бір жұмыстың бөлігі болып табылады. Енді мемлекеттік қызметке түсудің тәсілдерін айтатын болсақ, ол жағдайда да енді бірқатар дұрыс емес баяғыдан келе жатқан стереотиптер бар. Қазіргі таңда мемлекеттік қызметке түсу үшін конкурстық рәсім арқылы конкурсқа мемлекеттік қызметке орналасуға болады. Кез келген мемлекеттік қызметке орналасудың тәртібі үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезең ол мемлекеттік қызметші заңнаманың талаптарын білу жөнінде тестілеу тапсырады. Екінші, жеке қабілеттіктерін анықтауға бағытталған тестілеуден өтеді. Және үшінші кезең ол мемлекеттік қызметші мемлекеттік органның конкурстық комиссиясынан
әңгімелесу сатысынан өтеді. Сол сатылардан сүрінбей ең жақсы көрсеткіштерді көрсеткен үміткер тиісті лауазымға тағайындауға ұсыным алады. Сонымен қатар кез келген жаңағы конкурстық рәсімдердің ашықтылығын қамтамасыз ету мақсатында біз байқаушылардың институтын енгізген болатынбыз. Кез келген әңгімелесу сатыға 18-ге толған мемлекеттік Қазақстан Республикасының азаматы байқаушы ретінде қатыса алады. Егер де өзінің тиісті ұсыныстары немесе заң бұзушылықтарының фактілері болатын болса, сол туралы дер кезде хабарлап, сол бағытта біз тиісті шаралар қабылдауға мүмкіндік енгізілген. Енді бізге осы орайда әлеуметтік желі арқылы бірнеше сауал келіп түсіп отыр, WhatsApp мессенджеріне, соның бірерін оқып кетуге рұқсат етіңіз. Сұрақ дейді, жұмыс уақыты біткен соң әріптестерім жұмыста қалып бітпеген жұмыстарын жасайды. Негізінде жұмыс уақыты біткен соң жұмыста қалуға болмайды деп естігенмін, сонда қалай дұрыс болады дейді. Кез келген мемлекеттік қызметшінің өзінің жұмыс уақыты енгізіледі. Көп жағдайларда ол 9-дан басталып, түскі үзілісті ескере отырып, 6:30-ға дейін жұмыс істейді. Енді қазір біз жаңа мен айтқандай мемлекеттік қызметшілердің жұмыс уақытына тиісті мониторинг жүргізетін боламыз. Егер де мемлекеттік қызметші жұмыстан тыс кезде жұмыс орнында болатын болса, онда біз соның себептерін анықтаймыз. Мемлекеттік органның басшысы мемлекеттік қызметшіні жұмыста қалдыратын болса, онда ол тиісті актімен рәсімдеу тиіс. Мысалы, ауқымды жұмыстың байланысты немесе қосымша жұмыстың пайда болуына байланысты ол тиісті актімен рәсімдеп, ол мемлекеттік қызметшінің қосымша жұмысы тиісті нормативтік, былай айтқанда, рәсімделуі тиіс. Егер де ол жұмыс уақытында жұмыстан тыс уақытында жұмыста болатын болса, онда екі сұрақ туындауы мүмкін. Біріншіден, мүмкін мемлекеттік қызметші өзінің жұмыс уақытын тиімсіз пайдаланады. Екінші, мүмкін ол мемлекеттік органда бизнес процестер дұрыс ұйымдастырылмаған. Мүмкін жиналыстар көп. Мүмкін кейбір процестерді оңтайландырып, алып тастау арқылы жұмыс графигін икемдеу мүмкіндігі енгізу мүмкіндігін қарастыру керек. Енді оны нақты қазір біз бір мемлекеттік органда осылай болу керек, басқа мемлекеттік органда осылай болу керек деп айта алмаймыз. Бірақ қазіргі таңда біз мемлекеттік органдарының басшыларына осындай мүмкіндік енгізіп отырық. Олар өздерінің қызметкерлерімен жаңағы икемді график немесе басқа да былай айтқанда құралдарды пайдалана отырып, олардың тиімділігін жоғарылатуға мүмкіндіктері бар. Келесі сауалды оқысақ, мемлекеттік басқару академиясын бітірген түлектерге оқуды аяқтаған соң бір жыл ішінде конкурсқа қатыспай бос лауазымға орналасуға болады деген өзгеріс енгізілді. Осы бос лауазымды түлектер конкурс жарияланбай тұрып қайдан біле алады дейді. Жалпы енді осындай бағыттағы сұрақтар көп түсіп тұр бізге, қалай қызметке орналасуға болады деген сияқты. Бізде ел ішінен естейміз, осы мемлекеттік қызметке бос конкурс орындары көп деп. Бұнда мемлекеттік қызметке тұруға халық сұранбайды деген бағытта. Осы дұрыс па? Қысқаша жауап беретін болсақ, қазіргі таңда мен жаңа әңгімелесудің басында айтқандай, қазіргі таңда біздің облыста 1530 мемлекеттік қызметшілердің лауазымы бар. Олардың нақты 3401-і қазіргі таңда жұмыс істеуде. Есептейтін болсақ, қазіргі таңда 129 вакансия бар, бос орындар. Бос тұрған. Иә, ол 4%-ға жақын. Енді жаңа сұрағыңыз тиісті маман табылмай тұр ма? Енді мемлекеттік органның былай айтқанда және азаматтың өмірлік жағдайына байланысты болуы мүмкін ғой. Кейбіреу мысалы бір мемлекеттік органнан басқа мемлекеттік органға ауысып кетуіне байланысты жаңағы бос лауазым болып қалуы мүмкін. Немесе жеке секторға кетуі мүмкін. Немесе бала тууына байланысты әртүрлі өмірлік себептер бар оған байланысты. Енді сіздің сұрағыңызға нақты жауап беретін болсақ, иә, осы жылдан бастап біз заңнамаға өзгеріс енгіздік. Мемлекеттік басқару академиясының түлектері жаңағы тиісті дипломның дәрежесі дейді ғой, GPA. Белгіленген шекті мәннен төмен болмайтын болса, онда бір жылдың ішінде жаңағы конкурссыз тікелей тағайындауға мүмкіндігі бар.
Рахмет, Мұрат Сейілбекұлы, біздің шақыртуымызды қабыл алып, бүгінгі де қарбалас кезеңде бағдарламаға қатысуға уақыт тауып, бізді телекөрермендерімізді осындай маңызды тұқымды ақпараттарыңызбен ақпараттандырып жатырғандарыңызға бізді телекөрермендерімізді дән риза деген үміттеміз. Жұмыстарыңызға жеміс тілейміз, келе жатырған мерекелеріңіз құтты болсын, мемлекеттің айнасы болып, аман сау жүре беріңіздер дейміз. Құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақытты өз мәресіне жетті, келер сәрсенбінің сәтінде амандықпен көріскенше.